Ассалаумағалейкум, достар. Қалайсыңдар? Сіздермен бірге мен, Қанеке. Иә, достар, бүгін біздерде, достар, не видео болмақ? Бүгін біздер, достар, сіздерге лазер көрсететін боламын, иә. Бұл лазер, бұл, достар, короче, былай істейтін жүрмейсіздер. Қалай, достар? Бұны көбісі білетін шығар, білмеймін, достар. Әйтеуір керек емес. Ал былай өтіп кетесіңдер, достар. Қалай? Бұны алда көрсететін боламыз. Көрдіңдер ма, өткізесің. Зомбилар келіп жатқанда жауып қоя саласың. Бұл өзі керемет нәрсе. Қолжетімді, достар, маяк деген. Ал, достар, қазір біз соны істеп қоятын боламыз. 1, 2, 3, 4 қатар қазасыздар, достар, астыға. Шетке қарай 5 қатар. Иә, достар, бұл лайфхак сіздерге ұнаған болса, тез-тез лайк басып, арна тіркеліп кетейік, өйткені алда, достар, осындай керемет-керемет нәрселер түсіретін боламын деп шештім. Иә. Осылай 5 қатарға істейсіздер да, ортаңғы үшеуіне істейсіздер. Ал бұны өздеріңіз білесіздер, қандай стекло, мен қызыл қылмақпын. Яғни қызыл әдемі көрінеді да андай. Міне. Иә, любой түс бола береді, бұл ештеңе шешпейді. Ал бірақ та осылай болу керек. Ал сосын, достар, міне. Яғни полный былай жоқ, мынандай. Білесіздер ғой мынаны ше? Осында қоршау саласыздар да, және мына жақтарды жауып шығасыздар. Мына жаққа былай осындай нелерді қоясыздар, қалай айтады? Сосын, достар, міне осы қойып қоясыздар. Және бетін былай жабасың боласыздар. Иә. Өте керемет нәрсе, достар. Міне былай бәрін жабасыздар. Мынаның да үстін жабуға болады, достар. Және мына жаққа рычаг қоясыздар. Енді, достар, былай өтіп кетесің ғой. Ал былай өтіп. А, достар, иә. Қазір, достар, бұның алдында көрсете алатын боламын. Сіздерге қалай, неге жұмыс істемей? Иә. Ал, достар, сіздер бос отпай тез-тез лайктарыңызды басып кетесіңіздер. Осылай істейсіздер да, любой блокпен осылай қоршайсыздар. Үш. Достар, былай төбесін жабарда, достар, мынандай стекломен жабаңыздар, өйткені мынандай қылсаңыздар, достар, бұл жоқ кетеді. Иә, осындай стекломен любой өзіңіздің қалағаныңыз. Осылай екі қатардан жабыңыздар, өйткені, достар, үш қатар болса болмайды, достар. Міне, өтіп кетесің. Ал былай өте алмайсың, достар. Көрдіңіздер ма? Осылай салады. Ал, достар, бірінші лайфхак осы, екінші лайфхакты екінші видео түсіретін боламын. Иә, өте керемет, достар. Бұны көбісі біле бермейді, достар, өйткені бұл өте қиын деп ойлайды, достар. Міне. Ал қазір, достар, тексеріп. Ойбай, не деген зомби мынау? Тез бұлардан қорғану керек. Иә, жоспарым жүзеге асты. Иә, достар, осы өлтіретін боласыздар. Ешқандай аса алмайды, достар, жақындасаң ұрады. Иә. Мә, иә. Сонымен. Ал, достар, сіздермен болған мен, Қанеке, сау, саламатта болыңыздар.